Мұнайлы өлкеден келген мына бір мәліметті де ұсынайық. 7-20-25 тұрғын үй бағдарламасын жүзеге асыруда Маңғыстау облысы Астана мен Алматыдан кейінгі үшінші орында тұр. Президенттің 5 әлеуметтік бастамасына сәйкес қабылданған бағдарлама аясында 4 айдың ішінде 400 тұрғыннан өтінім түскен. Оның 60% баспанаға қол жеткізді. Екінші деңгейлі банктер арқылы 2 миллиард теңгеге 205 өтінім мақұлданды. Тілшіміз әңгімелейді. Ақтау қаласының тұрғыны Мәди Омаров үшін биылғы жыл табысты болды. Тамыз айында шаңырақ көтерген ол жақында баспанаға қол жеткізді. 7-20-25 бағдарламасы бойынша жаңа шағын аудандағы зәулім үйден бір бөлмелі пәтер сатып алды. Жас отбасы жөндеу жұмыстарын тезірек аяқтап, жаңа жылды жалдап жүрген пәтерде емес, өз үйлерінде қарсы алуды жоспарлауда. 25 жыл қалдым, өте тиімді. Айына 40 мыңнан төлеймін. Бұл қарағанда былай қарап отырсаң, енді көп адам аренда дейді, осы аренда снимать етеді квартира. Ол жерде де кемінде бір 70-80 мың төлейсің. Оған дейін былай ойландым, оған дейін аренда снимать еткенше лучше өз үйіме төлегенім артық та. Енді 40 мың ол ондай қатты көп ақша емес. Бір жарым апта, екі аптаның ішінде мен общий кілтті қолыма алдым, ғой үйдің кілтін. 7-20-25 бағдарламасы қабылданғалы бері аймақта 205 отбасы жаңа пәтерге қол жеткізді. Қазір тағы осыншама тұрғынның өтінімі екінші деңгейлі банктерде қаралып жатыр. Аталған бағдарлама аясында үй алғысы келетіндер үшін Ақтауда жаңадан бой көтерген шағын аудандарда 24 тұрғын үй салынып жатыр. Жыл соңына шейін 1500 пәтерге қолданысқа беріледі деп күтілуде. Бұл тұрғын үйлердің ішінде ең ірі атап өтетіндері бұл Аққу бір тұрғын үй кешені. Одан бөлек 17-ші шағын ауданда Айрақты екі тұрғын үй кешені бар. Оның да құрылысы осы 10-20 күндікте аяқталды деп күтілуде. Сол тұрғын үйлерден біздің тұрғындарымыз осы бағдарлама арқылы тұрғын үй алады. Аймақ басшылары келер жылы бағдарламаға қатысушылар төлейтін алғашқы жарнаның 10% субсидиялауды жоспарлап отыр. Бұл тағы да жүздеген отбасының баспаналы болуына мүмкіндік бермек. Гүлмира Әбішева, Ринат Досалиев, Маңғыстау облысы, Хабар 24.